Қазақстан инвестиция тартудың жаңа жолдарын іске асыруда. Бұл туралы инвестициялық форум аясында еліміздің премьер-министрі Кәрім Мәсімов мәлімдеді. Үкімет басшысы шараға келген барлық қатысушыларды Астананың мүмкіндіктерін толық зерттеуге шақырды. Инвестициялық форумның басты мақсаты елордамыздың инвестициялық тартымдылығын арттыру. Биылғы форум үш бөлімнен тұрады. Сарапшылар Астананың инвестициялық тартымдылығы, ақылды қала және Экспо 2017 тақырыптары бойынша өзара пікір алысады. Шараға мемлекеттік органдар, ұлттық және шетелдік компаниялар, даму институттары мен бизнес өкілдері қатысты. Инвестициялық форум барысында болашақ инвесторлар өңірдегі бизнес жүргізу мүмкіндіктерімен танысылады. Айта кетейік, өткен жылғы жиынның нәтижесінде 10 меморандумға қол қойылып, елге 1,5 миллиард доллар инвестиция тартылған болатын.